Қағаз келісімдерден цифрлық келісімдерге өту. 1 шілдеден бастап нотариустардың жұмысында қандай өзгерістер орын алады? Мысалы, олардың әрқайсында өз QR коды болады. Толығырақ цифрлық Қазақстан бағдарламасының бүгінгі санында. Қазақстанда жылжымайтын мүлік келісім шартын жасағанда экс-аумақтық қағидаты іске қосылады. Бұл халықтың уақыт пен ақшаны үнемдеуіне мүмкіндік береді. Бұрын пәтерді сатып алу, сатуды рәсімдеу пәтердің орналасқан жеріне тәуелді болса, енді тараптар келісімді еліміздің кез келген қаласында куәландыра алады. Бұл ретте екі жақ та бұрынғыдай міндетті түрде болуы тиіс. Если обе стороны Егер екі немесе бірнеше тарап бір өңірде, мысалы, Нұр-Сұлтанда делік ал, жылжымайтын мүлік басқа өңірде орналасқан болса, азаматтарға сол мүлік тұрған жерге бармау үшін осы экс-аумақтылық қағидаты енгізілді. Демек, жылжымайтын мүлік тұрған өңірге баруға қаражат шығындаудың қажеті жоқ. Нотариустарға мұндай мүмкіндікті бірінші кезекте заманауи технологиялар беріп отыр. 1 шілдеден бастап енгізілетін өзгерістер аясында олардың әр қайсына құжаттарды бұрмалаудан қорғайтын QR код беріледі. Оған қоса барлық нотариалды әрекет электронды тізілімде тіркеледі. Қағазға түсіру жұмысы алынып тасталады. С 1 июля бумажные реестры. Цифрландыру шеңберінде біз соңғы 10 жылдан бері жүргізіп келе жатқан қағаз тізілімдерден бас тартамыз. Бұрын жұмысымызды бас тізілімдерде көрсетіп, оған қоса сол ақпаратты электронды тізімге түсіретінбіз. 1 шілдеден бастап қағаз тізілімдер жойылып, тек электронды нысан ғана қалады. Соның нәтижесінде нотариустардың жұмысы айтарлықтай азайып, құжатты рәсімдеу үдерісі жылдамдайды. Бұл клиенттерге де ыңғайлы болады деп ойлаймын. Сонымен қатар біз бұрын келісім жобаларын түсіріп жүрген қағаз бланктерден де бас тартамыз. Осы айдан бастап жаңа нотариалды қызмет электронды құжаттың қағаз құжатқа және қағаз құжаттың электронды құжатқа теңдігін растау күшіне енеді. Бұл қызмет кейбір жандар тиісті құжатты басқа қалаға жіберуді ұмытып кеткен шұғыл жағдайда қажет болады. Условно вы находитесь в Нур-Султане. Айталық, сіз елордадасыз, ал құжат Алматыда қажет. Сол құжатпен Нұр-Сұлтан қаласындағы нотариусқа барсаңыз, ол құжатты сканерлеп, цифрлы қолтаңбасымен бекітеді де, бірыңғай нотариалдық ақпарат жүйесіне енгізеді және тізілімге енгізілген нөмірімен күнін сізге айтады. Сіз ол ақпаратты Алматыдағы адамыңызға жеткізесіз. Ол сол жақтағы кез келген нотариусқа барып, құжат деректемелерін айтады. Алматыдағы нотариус деректерді жүйеге енгізіп, құжатты электронды нұсқадан қағазға шығарып алады. Міне, осындай нотариалды сиқыр баршаға қол жетінді болады. Құжатты беріп жіберу үшін әуежайға барудың қажеті жоқ. Курьер қызметіне жүгіну де қажет болмайды. Ең бастысы уақыт үнемделеді. Келесі жаңалық та осыған бағытталған. Енді әрбір нотариалды құжаттың бірегей нөмірі мен цифрлық коды болады. Ол туралы ақпаратты алу үшін телефон камерасын басты бетке бағыттасаңыз болды. Если ранее также. Бұрын нотариустар өз жұмысында қатаң есеп бланктерін қолданатын, оны өз қаражатына сатып алатын. 1 шілдеден бастап бұл құжаттар жойылады. Нотариустар бұдан былай өз қаржысын үнемдейді. Осылайша нормативтік құқықтық актілерге тиісті өзгерістер енгізілді. Енді әрбір нотариалдық құжатқа тиісті QR код беріледі. Бұл ретте нотариустар қағаз құжаттардан түбегейлі бас тартпайды. Олардың электронды нұсқасы қосымша функция болмақ. Оны таңдаған азаматтар бәріне электронды цифрлық қолтаңба арқылы немесе планшетпен қол қоя алады. Пару месяцев, как мы ввели. Қосымша мүмкіндікті жүйеге енгізгенімізге 2 ай болды. Кез келген нотариалдық әрекет бойынша жүгінген тұлғаға жеке куәлігін алып жүру шарт емес. Егер оның EGOV Mobile қосымшасы болса, ол жеке басын куәландыратын құжатын сілтеме арқылы көрсете алады. Жүйе 6 таңбалы кодты қарастырып, нотариус оны біздің жүйеге енгізеді. Содан соң құжат экранда расталады.
Барлык цифрлык жаңылыктарга карамастан нотариустын кеңсесине бурунгудай бару керек. Себеби адамның өз әрекеттеріне есеп бере алатынына және келісімге өз еркімен келгеніне нотариустың көзі жетуі тиіс. Цифрлық технологиялар өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдық туралы цифрлық Қазақстан бағдарламасынан біле аласыздар.